Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар, сіздермен сол байғы әрке, достар. Осы уақытқа дейін біз арзан және де орта бағадағы ноутбуктерге обзор жасаған болатынбыз. Ендеше бүгінгі видеода бізге өте қымбат, сондай-ақ кез келген тапсырманы ойланбастан шеше алатын ең мықты ноутбуктердің біріне обзор жасайтын боламыз. Ендеше бүгінгі біздің видео обзорда Asus ROG Strix G16 версиясындағы ноутбук келген болатын. Ендеше дәл қазір каналға тіркелу, лайк басуды ұмытпаңыздар, ал біз видеомызды бастаймыз. Ең алдымен ноутбугымызды коробкасынан шығарып, полный қарап алайық. Ары қарай бізде өте қызықты эксперименттер басталатын болады. Яғни бүгінгі таңда біз осы ноутбукпенен өте ультра настройкада GTA 5 сондай раст ойындарын және де Free Fire ойынын міндетті түрде тексеретін боламыз. Ендеше бізде қораптан шығару процесі басталды. Мынау деген сондай бір зіл қаратас, мынау әзірше бізде уже сыртта керек емес. Ноутбукты коробкадан шығарып алдық. Енді мына стрелка бойынша бағытта осылай төмен қарай түсіреміз. Сонда біздің ноутбук жоғары қарай көтеріліп, әрине бізде ары қарай қолдануға рұқсат етеді. Ендеше мына бір кішігірім жапқысын алып тастаймыз. Мінекей біздің су жаңа ноутбук. Ендеше каждый элемент мен жақынырақ танысып алайық. Әлемдегі ең сәнді ойын матрицалары Strix G сериялы ноутбуктерде 16 дюймдік Nebula дисплейлермен, сондай-ақ жаңа 18 дюймдік Nebula дисплейлермен қол жетінді. Мұндай дисплей ойыншыларға мазмұнмен жұмыс істейтін адамдарға жарайды. Бұл өте маңызды нәрсе. ROG Nebula бұл жаңарту жылдамдығы. Жауап беру жылдамдығы бойынша ең қатаң критерийлерге сәйкес келетін панельдерді ғана белгілейтін жаңа сапа белгісі. 13-ші буында Intel Core i9 13980HX процессоры және Nvidia GeForce RTX 4080 ноутбуктеріне арналған графикалық карта ең жоғарғы жиілікте жұмыс жасайды. Ендеше жедел жадыға келетін болсақ, 4800 МГц-тік жиілікте 32 ГБ GDDR5 жадыға дейін орнатуға болады. Мұнда біз StreamCar сериялы және сондай-ақ StreamG сериялы арасында айырмашылықтарды көреміз. Strix G сериясы қол жетімді шешім болып табылады. Ноутбук конфигурациясында GPU RTX 4090 қол жетімді емес. Жедел жады 32 ГБ-ға дейін болады. SSD-ге келетін болсақ, PCIe 4.0 интерфейсі бар 2 ТБ-ға дейінгі қатты дискті орнатуға болады. Видеокартаға келетін болсақ, Strix G сериялы құрылғылар бұл ROG ойын ноутбуктарының ең жоғарғы өнімділігі. Олар ең жаңа Intel процессорлары мен Nvidia графикалық карталары негізінде жасалған. Бұл ойыншыларға арналған ноутбуктер болып табылатын 2023 жылғы Strix G сериясы. Ішінде Intel-дің ең жақсы процессорлары бар. Жеке менде Intel Core i9 13-ші поколениядағы және де Nvidia карталы RTX 4060 бар. Бұндай мықты ноутбуктың әрине салқындату жүйесі де мықты болу қажет. Ендеше салқындату жүйесіне келетін болсақ, бұл ноутбукта сұйық металдан жасалған термиялық интерфейсі салқындатуы өте жақсы. Ол тек орталық процессор үшін ғана емес, сондай-ақ GPU, яғни видеокарта үшінде қолданылады. Сондай-ақ корпустың бүкіл ені бойынша үлкен радиатор орналасқан. Дисплейге келетін болсақ, қандай керемет екенін қараңыз. Мен әр бөлшекті анық көремін. 2023 жылғы Strix ноутбуктары 16:10 форматында, сондай-ақ 16 немесе 18 дюймдік дисплейлермен және де 240 QHD IPS матрицасында жабдықталған. Сонымен қатар серияның әр моделі керемет ROG Nebula дисплейі бар конфигурацияда қол жетімді. Олардың экрандары көптеген ойын ноутбуктарына қарағанда салқын. Сандар тауларын зерттеу қажеттілігіне не құтқаруға болады? ROG командасы Nebula стандартын жасады. Nebula белгісімен белгіленген әрбір дисплей қатаң талаптар жиынтығына сәйкес келу керек. Сондықтан оны ROG ноутбугын байқаған кезде сіздің алдыңызда әлемде ең жақсы дисплейлердің бірі жылдам, шарқын түрлі түсті екенін біліңіз. Ендеше бұл ноутбуктың зарядтау жүйесіне келетін болсақ, 330 ватт толық адаптері бар болғаны 30 минут ішінде 0-ден 50%-ға дейін заряд деңгейін көтеретін көрдіңіз бе? Сонымен қатар қайта зарядтауды 100 ваттқа дейін USB-S коннекторы арқылы жасауға болады. ROG Strix G ноутбугы бұл батареяның ұзақ қызмет етуін қамтамасыз ететін шынымен мобильді құрылғы бейнені ойнату кезінде 7,5 сағатқа дейін жетеді. Студия дыбысының сапасына келетін болсақ, мұнда өте керемет дыбыс бар. Ноутбуктың кіріктірілген динамика жүйесі Dolby Atmos кеңістік аудио эффектілерін қолдайды. Сіз экранда не болып жатқанын толығымен ене аласыз. Дауыстық байланысының сапасын жақсарту үшін екі жақты интеллектуалды шуды азайту технологиясы бар. ROG Strix 2023 сериясының жаңа модельдері екі нұсқада ұсынылған, яғни Strix SCAR 16-18G634 және G834 модельдері. Сондай-ақ екінші вариант бұл бізде Strix G16 и және де 18G614 және де G814 модельдері болып келеді. Strix G қолжетімді бағамен және бастапқы қолжетімділікпен ерекшеленетін конфигурациялар да бар.
Ноутбуктың характеристикасымен таныс болдық. Ендеше бүкіл қызық енді басталды. Ультра настройкадағы ойындарға эксперимент жасап көрейік. Ал мінекі достар, кезек GTA 5-ке келді. Қалай тез кіретінін көрдіңіздер. Енді настройкасына келетін болсақ, полный экранда 2K форматта 240 герцға қойған болатынбыз. И және де настройканың барлығын оң жаққа тақап, яғни ең үлкен настройкаларға, ультра настройкаларға қойған болатынбыз. Ендеше дәл қазір бізде неше FPS болып тұрған қарайтын болсақ, бізде экранның сол жақ үстінде мониторинг бар, ол жақта бізде 97 FPS ультра настройкада GTA 5 ойыны көрсетіп тұр екен. Ендеше мына плавностьтің бәрін қараңыздар достар. Мынау дегенде нау енді айтып жеткізу мүмкін емес. Ендеше қаланың ортасына барып көрейік. Ал достар, біз қаланың ортасына да келдік. Мынандай витта, мынандай плавностьпен ойнаған енді уже бөлек сезім. Бізде қазір FPS бойынша қазір 104-100 FPS средний бар, яғни орта есеппен алғанда 100 FPS смело ультра настройкада бар екен. Ендеше аэропортқа барып, жоғарға шығып көрейік. Ал ендеше кезек Rust ойынына келіп жетті. Енді настройканың барлығын жоғарға көтеріп, графикасының барлығын жоғарға көтеріп ойнайтын болсақ, бізде қандай результат береді екен, оны қазір бәріміз бірге қарап өтейік. Яғни мынаның барлығын мен мына жаққа тақап, прям толықтай настройканың барлығын қосатын боламын. Осындай қиын настройкада бізде Rust ойында неше FPS көрсетеді екен. Ал Rust ойыны мынандай қиын настройканың өзінде орта есеппен алғанда 80-70 FPS-ті еш қиналмастан көрсетіп тұр. Әрине, бұл дегеніміз өте керемет результаттардың бірі. Ал ендеше бірінші ресурсымызды тауып бірден әрекетін жасап көрейік. Бізде бұл жақта көріп тұрғандарыңыздай FPS ешқандай да құламайды, барлығы айқын, тіпті нық жұмыс жасап тұр. Әрине, бізде мына жақта железный руданы сындыру үстіндеміз. Сонда ендеше біз жақын арада тұрған бір ағашқа барып, сол ағашты да сындырып көрейік. Так, бізде әзірше орта есеппен сол баяғы 70. Міні кетіпті қазір 78 FPS-қа дейін де көтеріліп жатыр. Ендеше мына бір ағашты сындырып көрейік. Бәрібір де бізде FPS сол 70-тің аржақ бір жағында тұр екен. Мә. Бізде мына жақта видео түсіріп отсақ, бізді уже лукпен атып өлтіру үстінде достар. Ендеше дәл қазір біз суға барып көрсек, так, о, міне бізде как раз судың қасынан да шықтық. Ал бізде судың да графикасын барлығын прям максималды түрде қойған болатынбыз. FPS сол баяғы өте кереметтей результатты көрсетіп тұр. Әрине, мынандай мықты ноутбукпенен RDR 2 ойынына кірмесек, әрине үлкен қателіктердің бірі болады. RDR ойынына ультра настройкаға қойған жағдайда бізде осында 74-75 FPS-ті алу мүмкін екен. Әрине, бұл ойын өте ауыр екенін барлығымызға мәлім. Ал ендеше қаланың ортасына келіп атыс жасап жатырмыз. Бізде FPS көріп тұрғандарыңыздай 67-70 FPS аралығында ұстап тұр. Ой-ой-ой, бізде мыналар слишком көп атыпты, тіпті үлгермей жатыр. Осылайына меткий газбенен бір-бір еткен қадап аламыз.
Ал, достар, біз Free Fire ойнына да келіп жеттік. Экранның сол жақ асына қарайтын болсаңыздар, бізде әрине мынандай ноутбукпен 230-240 FPS-ті ультиматум режимінде көрсетіп тұр. Ендеше кішігірім ойнайық. Мә, мынау енді плавный енді өте керемет, достар. Қарап тұрғандарыңыздай, міне экранның сол жағында бізде сірене 238 мына 235 HP-дай бітіп жүгірген кездерінде осылай мә дәл газ хэт беріп жүрді. Мінекей уже сол средний 200 FPS-ті ұстаптыр. Енді бірақтан да мынандай ноутбукпен әрине Free Fire ойнау енді бір қателік сияқты. Сондықтан біз бойлық күшті ойындарды ойнағанымыз дұрыс болады. Ойындарды аяқтап болдық, енді әрине уақыт қортындыға да келіп жетті. Бұл өте керемет ноутбук. Сондай-ақ бұның қысқа және стилі дизайны бар. Күшті дыбысы және де айқын графикасымен ерекшеленеді. Мен дизайнерлерге, сондай-ақ техникалық адамдарға құрмет пен таңданыс білдіргім келеді. Өйткені олар ең танымал ой ноутбугын жасай алды. Ойнауға ыңғайлы және екі процесті бірдей қанағаттанумен жұмыс істеу өте оңай. Батарейкасы күні бойына да жетеді. Егер сіз бұл ноутбукты әлі сатып алмасаңыз, онда дәл қазір уақыт жоғалтпаңыз. Жаңа технологиялар, тамаша жоғары өнімді жүйе, сонымен қатар кәсіби контент құру үшін қолайлы. Ең бастысы, бұл ноутбук стримерлер үшін өте қолайлы. Ойындарды тек қана максималды настройкада ғана ойнаңыз.